Мен Темірбек Жүргенов атындағы нөмір 80-ші мектеп гимназиясының 4-ші ә сынып оқушысы Қожахметова Мерей. Мұқағали Мақатаев. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым — халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, құр болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің, тас жүректі тіліммен тілімдедім. Кей кейде дүниеден түңілсең де, қасиетті тіліммен тілімдедім. Бақытым бар үшінші, Отан деген. Құдай деген кім десе, Отан дерім. От түсірген жалғанда жан барсың ба, ойланба, кел дағы отал менен. Түтін түтет, өсірбе, көгере бер, немерелер көбейсін, шөберелер. Жадыңда ұста, жақсылық күтпегейсің, от емес, оқ сұрасын менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, үш бірдей бақытым бар алақанда. Мені бұндай бақытты жаратыр ма? Үш күн нұрын төгіп аспаннан Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға.